мына Иманғали мешітінің жанынан шаңырақ қайырымдылық қоры деген қазір қор аштық. Осы қорға халық өз үлесін қосып жатыр. Оны да айтқым келеді. Сол бірінші осы жақында ғана 1-2 апта бұрын ғана ашқан қорымызға қаражат жиналды. Сол жаңа жылойда беріп жатқан 4 бөлмелі пәтеріміз сол халықтың қосқан үлесінің арқасында беріліп жатқан пәтер екендігін де айта кеткім келіп отыр. Және де осындай беріліп жатқан садақаларыңыз еселеніп қайтсын дегім келеді. Оның барлығының есебі Инстаграмда, әлеуметтік желілерде жарияланып отыратындығында жеткізгіміз келеді. Құдай қаласа, міне бүгін Рамазан соңғы күні Алланың қалауымен 5 пәтер беріп отырмыз. Жақында тағы да бір пәтер беруге мүмкіншілігіміз бар дегім келеді. Тағы 1 айдың ішінде Құдай қаласа бұл тоқтамайтын болады. Және соған лайықты адамдардың барлығына біз бере береміз. Осыған атсалысам дегендерге есік ашық екендігінде тағы жеткізгім келеді. Алла баршамыздың ниетімізді қабыл етсін. Иншалла еліміздің гүлдеп дамып, мынандай жаман індеттерден арылып, халқымыздың бірлігі, ынтымағы артып, өмір сүре беруімізді Алла нәсіп етсін дегім келеді.